Денсаулық сақтау саласындағы басты бағыттардың бірі ана мен баланың амандығы, олардың қауіпсіздігі. Өңіріміздегі ана мен баланы аялау орталығы дәл осы міндетті орындау үшін ашылған. Мұнда бірнеше оңалту бөлімшелері жұмыс істейді. Жалпы саны 150-ге дейін емделушіні қабылдауға қауқарлы. Орталықтың тыныс-тіршілігі туралы толығырақ тілші тарқатады. Бес қабатты типті ғимарат облысымыздағы ана мен бауырына басқан бөбегінің денсаулығын жіті назарда ұстауға арналған басты орталық. Емделушілердің басым көпшілігі Шалғай аймақтардың тұрғындары, көп балалы отбасының балалары. Барлығы да физио емдеу, емдік дене шынықтыру бөлмелерінде массаж, суасты массажы тәрізді ем шараларын қабылдайды. Ал биылғы жылдың жаңалығы тұз бөлмесі мен ыстық тас, яғни шунгитпен емдеу бөлмелерінің ашылуы. Сонымен қатар болашақ аналардың психологиялық реабилитациялық ем алып демалу үшін барлық жағдай жасалған. Оларды дүниеге сәби әкелу сәтіне босанғаннан кейінгі кезеңіне де ерекше ыждахаттылықпен дайындайды. Медперсоналға өте айтатын алғысым көп. Болашақ аналарды дұрыс баланы босануға, дені сау баланы өмірге әкелуге жақсы көмек береді. Психологиялық және физиологиялық. Табиғаты өте керемет. Болашақ аналарға осында келіп ем алуға, демалуға шақырамыз. Ғимараттың орналасқан жері де Тараздың ну табиғатының ортасы. Бір жағынан сарқырап баққан талас пен жайқалған бақша балалардың демалуы үшін де таптырмас орын. Сондықтан әр жыл сайын жазда мұнда балалар лагері есігін айқара ашады. Олар арнайы бағдарлама бойынша демалып жеткіншектерге арналған кинезиотерапия, яғни құрғақ бассейн тәрізді түрлі емдік шараларды қабылдайды. Лагер ретінде қабылданған кезде 6 мезгілді тамақтандыру болады. Одан кейін постоянно қарауда, мұғалімдердің қарауында, психологтардың қарауында және мейірбикелер мен дәрігерлердің қарауында жүреді. Орталық жұмысының бір ерекшелігі ана мен баланың бірге емделуі. Олардың толыққанды психологиялық тыныштығы үшін барлық жағдай жасалған. Сондай-ақ дәрігерлік, әлеуметтік және экономикалық мәселелердің өз уақытында шешілуіне көңіл бөлінеді. Ақсәуле Әбітай, Азат Байтемір, Жет-Жет Ньюс.